Шахарда 46 бағытта қатынайтын автобустар бар. Күніне 300-ден астам автобус қала тұрғындарын діттеген жеріне тасымалдайды. Бұл автобустар автопарк жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, Табыс Ақтөбе, Қала Транс, Ақжайық, РТТ Групп жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне тиесілі. Күніне таңертеңгі сағат 6:30-дан кешкі сағат 10:30-ға дейін автобустар қала аумағында қатынайды. Биылдан бастап 2026 жылға қарай қоғамдық көліктердің шығын көлемін жабу, жаңа автобустарды қолданысқа енгізу, техникалық жабдықтарды қамтамасыз ету мақсатында 10,3 миллиард теңге субсидия бөлінеді. 2021-2023 жылдары автобустарға 6,8 миллиард теңге қаражат бөлінген болатын. Жыл сайын Ақтөбе облыстық мәслихатының шешіміне сәйкес бізде әрбір жылға 3 жылға 24-26 жылға 10,3 миллиард бөлініп тұр. Қазір ол 39 бағыт бойынша субсидияланып келеді. Ол дегеніміз қоғамдық көліктердегі маршруттардың шығындарын өтеу субсидиялау бюджет қаражаты есебінен субсидиялау болып табылады. Сәйкесінше ол субсидиялау жүргізіліп жатқаннан кейін оның нәтижесін қазір көріп отырмыз. Осы уақытқа дейін тасымалдаушылар өздерінің жылжымалы құрамын автобустарын жаңартып жұмыстарын жүргізіп отыр. Мысалы былтырғы жылы 112 автобус алды. Биыл кешегі де 30 автобус келді. Енді тағы қосымша жылдың соңына шейін 60-тың үстінде автобус жоспарланды сатып алу бойынша. Бұдан бөлек бүгінгі облыстық қоғамдық кеңестің кезекті отырысында коммуналдық мекемелердің қызмет мәселесі қаралды. Сондай-ақ бағдаршам, ағаш отырғызу, су бұрқақтарды іске қосу мәселелері талқыланды. Жиында екі мәселе қаралып тұр. Менің өзім жауаптым осы қалалық автобус маршруттарына бөлінетін субсидияны қарау. Сол жалпы субсидия осы уақытқа дейін бөлініп келген. Қазір бұл кісілер субсидияға тағы да ақша қосып жатыр. Енді біз соның қаяқтан шығатын ақша, қай жерден ол өткен деген ақша бір жерден пайда болған жоқ. Олар қосу үшін басқа бір проектін жауып, сояқтан алды. Мүмкін ол проектте жаңа күрделі проект шығар. Неге одан алып атырмыз? Қажетті, егер қажеттілігі оның қайсының артықтау, біз соны қарауымыз керек. Айта кетейік, былтыр 112 жаңа автобус қолданысқа берілген болатын. Биыл 30 автобус жаңадан сатып алынды. Сондай-ақ жыл соңына дейін тағы 60 қоғамдық көлік сатып алу жоспарда бар. Аида Қадыржанқызы, Руслан Жұбаев, Тәулік.